Достар, бүгін біз сіздермен Попова-Казакова кітабы бойынша 5-ші сабақты өтетін боламыз. Фразаларды оқимыз. Фраз. Денис se lève à 6 heures. Денис se lève à 6 heures. Бірден аударып кетейік. Денис дегеніміз адамның аты, se lève тұрады, яғни ұйқыдан тұру, я. À 6 heures дегеніміз сағат 6-да. Elle prépare le petit déjeuner et elle déjeune. Elle, ол деген сөз, prépare етістігі бірінші топ. Бұл бізде дайындау деген мағынаны білдіреді. Le petit déjeuner деп оқисыздар. Le petit déjeuner бірге қосылып кетеді. Сонда мына жердегі ө әрпін үстіне сызып тастаған ғой, ол оқылмайды. Таңғас деген сөз, le petit déjeuner. Ол таңғас дайындайды, және, деген және, elle déjeune. Déjeune дегеніміз таңғас ішеді. Je lis ce livre et je regarde les images. Je, мен, lis, оқимын, ce дегеніміз мынау, осы, livre, кітап. Livre, кітап. Мен мына кітапты оқимын. Деген және, je, мен, regarde, қараймын. Les images, картиналарды. J'achète des fleurs et je vais chez mes amis. J'achète, мен сатып аламын, des fleurs, гүлдерді, et және, je vais, мен барамын, chez mes amis, достарыма. Je vais à la fabrique. Je, мен, vais, барамын, à la fabrique, заводқа. Je vais à pied. Мен онда жаяу барамын дейді. À pied дегеніміз жаяу деген сөз. Ал le pied болса, онда аяқ деген мағынаны білдіреді. Regarde cette jeune fille, Денис. Regarde дегеніміз қара, яғни бұйрық райында тұр. Қара, cette jeune fille, мына қызды. Денис. Elle est belle, n'est-ce pas? Elle est belle, ол әдемі. Belle дегеніміз әдемі. N'est-ce pas? Солай емес пе деген. N'est-ce pas? Солай емес пе? Daniel dit à ses élèves. Daniel айтып жатыр. Ses élèves дегеніміз өзінің оқушыларына. Prenez les livres et lisez le texte de la page 9. Prenez, алыңыздар, les livres, кітаптарды, және lisez, оқыңыз, le texte, текстті, мәтінді, de la page 9. 9-шы беттен бастап, la page, бет, 9 дегеніміз 9. Apprenez ce texte par cœur. Apprenez par cœur дегеніміз жаттау деген мағынаны білдіреді. Екеу apprendre par cœur, жаттау. Яғни бұл текстті жаттап алыңыздар дейді. Que fait Денис? Денис не істеп жатыр? Денис écrit à ses amis. Денис өзінің достарына жазып жатыр. Мына жерде сіздерге сөздер берілген. Текст. Pierre et sa sœur Marie habitent Lille. Pierre және оның қарындасы Мари Лильде тұрады. Habite тұрады. Ils demeurent avec leur père et leur mère. Ils demeurent, олар тұрады. Demeure дегеніміз тұру. Avec бірге, leur олардың, père әкесі, және leur mère олардың анасы. Өздерінің, яғни ата-анасымен бірге тұрады деген сөз. Leur père est architecte. Leur père олардың әкесі архитектор дейді. Leur mère ne travaille pas. Олардың анасы жұмыс жасамайды. Ne travaille pas. Бұл бізде болымсыз етістік.
ne pasмен жасалса болымсыз етістік болады, яғни жұмыс жасамайды. Pierre est aviateur. Pierre ұшқыш. Il est marié. Ол үйленген, отбасылы. La femme de Pierre s'appelle Denise. Пьердің жұбайының есімі Денис. Elle est secrétaire à la mairie. Ол mairie дегеніміз әкімдік. Әкімдікте секретарь, хатшы. Secrétaire дегеніміз хатшы деген сөз. La sœur de Pierre n'est pas mariée. Пьердің қарындасы тұрмыста емес. Elle est garde-malade. Ол garde-malade дегеніміз, яғни ауру адамды күтуші, санитарка деп отырсақ та болады. Elle travaille à la clinique. Ол клиникада жұмыс жасайды. Travailler, жұмыс жасау. La clinique, клиника. Mini-диалог. Il te plaît, ce film? Il n'est pas mal. Il te plaît дегеніміз, саған ұнай ма? Бұл фильм саған ұнай ма? Il n'est pas mal, жаман емес. Il te plaît cette pièce? Elle me plaît assez. Саған мына пьеса ұнады ма? Ол маған айтарлықтай ұнайды дейді. Il te plaît ce spectacle? Бұл спектакль саған ұнай ма? Il ne me plaît pas. Ол маған ұнамайды. Elle te plaît ma sœur? Elle me plaît. Ол саған менің қарындасым ұнай ма дейді. Ол маған ұнайды. Оқып жаттығу. Бұл жерде қараңыздар, мө, тө, сө деген алғашқы сөздерді, үш сөз. Бұның барлығы бізде бір буынды сөз. Бір буынды сөз болған кезде Ö әрпі Ö дыбысын береді. Алфавиттегідей оқылады. Яғни мө, тө, сө, жө деген сияқты сөздер. Лө, кө. Енді мына жерде сөме, мөне деп оқисыздар. Lever, peler, retirer, replacer, remanier, promier, secret, regretter. Екінші pleurer, neuf, fleuve, preuve, beurre, labeur, laideur, graveur, amateur, rêveur, visiteur, directeur, rédacteur, travailleur. Cœur, sœur, œuvrer, manœuvrer, œuf, bœuf. Chef, relief, neuf, veuf, vif, passif, actif, canif, négatif. Bar, char, par, car, nectar, air, père, cher, tir, périr, finir, partir, servir, plaisir, peur, secteur, malheur. J'ai, javel, jeter, jamais, jaquette, jeunesse, trajet, adjectif. Ni, les, père, tard, phare, lard, cafard, pied, scié. Phare, périphérie, pharmacie, physique, philatéliste, alphabet, sphère, яғни П және H әріптерінің қосындысы Ф дыбысын береді. Графи, вей, ай, мервей, I, L әріптерінің қосындысы немесе I, L әріптерінің қосындысы бізде просто I дыбысын береді. Эмае, фай, асайық. Мына жерде жаттығулар берілген.